Ал әлемде Израилдің Газа секторын, яғни Палестинаның бомбалауына қарсы шерулер жалғасып жатыр. Наразылығы акциялары Австралия, Франция, Испания, Греция, Түркия, Мексика және Италия қалаларында өтті. Әрі наразылық шарасының бірі Германия астанасы Берлинде ұйымдастырылды. Берлинде бейбіт акцияға бірнеше мың адам қатысты. Шерушілер қала көшелерімен жүріп, азат Палестина деп ұрандатты. Кей шерушілер полицейлерге шөлмекпен тас лақтырып, тәртіпсіздіктер орын алды. Мәселені шұғыл шешу керек, себебі күн сайын нақақтан-нақақ қан төгіліп жатыр. Бұл жерге Палестина халқына қолдау білдіру үшін шықтық. Ең сорақысы, өзге елдерде бейбіт шеруге рұқсат етілсе, біздің мемлекетте тыйым салынған. Бірақ біз алған бетімізден қайтпаймыз. Палестина аумағын атқылауды тоқтату керек. Қай елдің азаматы болса да жапа шегіп жатқан халыққа қолдау білдіру керек деп ойлаймын.